Жалпы сессияда өткен жылғы облыстық бюджеттің ойдағыдай орындалғаны белгілі болды. Аздыған кем-кетіктерге қарамастан бөлінген қаржы толықтай дерлік игеріліп, жоспарлы жобалар іске асқан. Биылғы да жоспар көп, оның ішінде елбасы тапсырмасына сай Бөкей Ордасы ауданына дейінгі тас жолды жөндеу жұмыстары қолға алынбақ. Сондай-ақ өңірдің өндіріс орындарына да тиісті қолдау көрсетілмек. Өткен жылғы өңірдің бюджеті 145,13 миллиард теңгені құрап, 99,17% игерілді. Атап айтқанда, халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған жобалар жоспарға сай іске асты. Жол жағдайын жақсарту, ауыл шаруашылығын қолдау бағытындағы бірсыпыра іс тындырылды. Кәсіпкерлік көкжиегін кеңейтуге 2,7 миллиард теңге жұмсалып, бизнес қауымдастығы жеңілдетілген несиелерге ие болды. Сондай-ақ 760 шақырым су құбыры тартылып, ондаған елді мекенге таза су жеткізілді. Өлеңті, Шолақ аңқаты, Әбділмансұркөл гидроинсандары қалыпқа келтіріліп, жұмыс істей бастады. Әлеуметтік салаға да айрықша назар бөлінді. Білім беру саласында шығыстар 20,1 миллиард теңгені құрады. 2016 жылмен салыстырғанда осы салаға бағытталған шығыстар 53,8% ұлғайғанын атап өткен жөн. Білім беру нысандарының құрылысына 6 миллиард теңге бағытталды. 3 мектеп құрылысы аяқталды. Денсаулық сақтау саласына 15 миллиард теңге бағытталды. Денсаулық сақтау ұйымдарын материалдық техникалық базасын жақсарту мақсатында 92 медициналық жабдықтар, 636 компьютерлік техника, 222 медициналық емес жабдықтар сатып алынды. Бұл мақсаттарға 2,5 миллиард теңге жұмсалды. 1 миллиард теңге сомасына 19 денсаулық сақтау нысандарға күрделі жөндеу жүргізілді. Облысты газдандыруға 3,4 миллиард теңге бағытталып, 380 шақырымнан астам газ желісі тартылды. Нәтижесінде облыс тұрғындарының көгілдір отынмен қамтылуы 94%-ға жетті. Осы орайда депутаттар тарапынан жоспарлау кезіндегі қателіктерге жол бермеудің маңыздылығы айтылды. Газдандыру бойынша 3,4 миллиард теңге игерілді деп жар саламыз. Бірақ сол газ желілері елді мекеннің шекарасына ғана жетіп тұр. Ал ауылішілік құбырлар тартылмаған. Әрі қарай жобада қаржы да қарастырылмаған. Бұған жоспарлаудағы қателіктер себеп. Облыс әкімі Алтай Көлгенов өңірдің дамуына қатысты Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Маминнің төрағалығымен өткен алқалы жиынның қорытындысына тоқталды. Үкіметтегі отырыстың көздегені елбасы тапсырмасын іске асыру. Жәнібек ордаға дейін жобалық сметалық құжаттамасын жасау, оған республикалық бюджеттен қаражат бөлінді. 275 шақырымның барлығын құжатын жасау керек. Келесі жыл бастаймыз, сонда елбасының тапсырмасы бойынша 2 жылда, сол 2-3 жылдың ішінде бітіру керек. Біздің қазіргі жоспарымыз бойынша 2019-2020 жылы біз сайқынға жол жеткізуіміз керек. Осындай елбасының тапсырмасы қолдау тауып отыр, мемлекеттен қаражат бөлінді. Аталған жиында өңірдегі өндіріс орындарының жағдайы да талқыға түскен. Өткен мыңдаған жанға жұмыс беріп отырған кәсіпорындарды тапсырыспен қамтып, тамырына қан жүгірту өте өзекті. Бұл мәселе де жақын арада өз шешімін таппақ. Конденсатқа тиісті мұнай ішкі бағамен берілетін болды. Ол біздің өңдеу өнеркәсібіне үлкен қолдау болады. Зенитке қосымша мемлекеттік тапсырыс, гидроприборға қосымша мемлекеттік тапсырыс, ЗКМК-ға, сонымен бірге Омеганың бос тұрған ғимараттарының бәрінің орнында жаңа зауыт салынады. Осындай шешім қабылданды. Бұл біздің өңіріміздің экономикаға үлкен үлесін қосатын сөзсіз. Себебі әр зауытта, мысалы үшін, Зенитте мың адам істейді, ЗКМК-да мың адам істейді, конденсатта да ол мыңдаған адамдардың әрқайсысының отбасын санайтын болса, сонымен бірге өңіріміздің экономикаға үлесін есептейтін болса, бұл үлкен қолдау. Сессия соңында облыстық тексеру комиссиясының төрағасын тағайындау туралы мәселе қаралды. Өзге қызметке ауысуына байланысты Амангелді Нұғмановтың орнын салық саласында 25 жыл еңбек еткен Әділбек Қадырбеков басты. Осыған дейін ол Ақтөбе облыстық салық департаменті директорының орынбасары лауазымын атқарған болатын. Өз кезегінде депутаттар 5 жыл бойы қоян-қолтық жұмыс істеген Нұғмановқа алғысын айтып, жаңа орында табыс тіледі. Рауан Дели, Рүстем Ишанов, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.